Қазақстанның екі азаматына іздеу жарияланды. Қаржылық мониторинг агенттігі кәсіпкер Жексенғалиев Әнуарбек Болатұлы және Медетбеков Еркін Қалқабайұлына іздеу жарияланды. Олар 1,1 миллиард теңге сомасында бюджет қаржысын жымқырды деген күдікке ілінген. Қаржылық мониторинг агенттігі кәсіпкер Жексенғалиев Әнуар Болатұлы және Медетбеков Еркін Қалқабайұлына іздеу жарияланды. Олар 1,1 миллиард теңге сомасында бюджет қаражатын жымқырды деген күдікке ілінді. Күдіктілер бюджет қаражатын жымқыруды алдын ала сөз байласу арқылы топ болып ұйымдастырған делінген негізгі хабарламада. Сондай-ақ агенттік іздеу салынған азаматтарға қатысты ақпарат үшін ақшалай сыйақы қарастырылғанын жеткізді. Сол сияқты хабарлаған адамның аты жөні жасырын қалатынына кепілдік береді. Айыптыларды анықтаған немесе олардың орналасқан жері туралы ықтимал ақпаратты білген жағдайда агенттіктің 7172 708 478 сондай-ақ 7172 767 921 нөмірлері бойынша сенім телефондар арқылы немесе Нұрсұлтан қаласы Бейбітшілік көшесі 10 мекенжайы бойынша хабарласуды сұраймыз, дейді ведомство. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.